Сәлем достар, менің каналыма хош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге түрк асханасында түрктің нанын жеп, дәмі аузымда қалған еді. Соны үйде пісіріп, балаларыма пісіріп беруді жөн көрдім. Менде мына жерде 2 ас қасық тұз, үстіне қайнаған суды құямыз да, үйде тұрған жылы сүтімізді да құямыз. 1 кесе су, 1 кесе сүт. Осылайша жақсылап тұзы ерігенше араластырып, үстіне 3 ас қасық шекерді да саламыз. Шекеріміз ерігенше қозғап, менде 1 ас қасық дрож, осыны да салып, жақсылап ерітіп аламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, дәмі өте керемет шығатынына сөзсіз сенімдімін. Менде мына жерде 600 грамдық ыдысымда ұн, 2 жарым осындай ыдысымызды толтырып саламыз. Осылайша 1 келкі қамыр етіп илеп аламыз. Өте керемет болып шығады. Ас атасы нан демекші, мен түрлі нандарды пісіруге жалықпаймын. Өте керемет болып шығады. Осылайша етіп барлығын жақсылап илеп аламыз да, үстіне 3 ас қасықтай сұйық майды құйып, тағы да илейміз. Майы бойына сіңгенше осылайша илеп аламыз қолымыздың көмегімен. Міне менің қамырымның майы тартылып, осылайша 1-2 қайтарып аударып, бетін жауып 1-2 сағатқа ашытып қоямыз қамырымызды. Әркімде әрқалай ашиды, біреулерде 1 сағатта ашиды, ал менде 2 сағатқа демалдырып қойдым. Менің қамырым ашыды, осыны енді бөліктерге бөлеміз. Осылай ыдысымыздан босатып алып, осылайша қамырымызды ұзыншақ етіп аламыз да зуалаларға бөлеміз. Осылайша 6 зуалаға бөлдім. Менде 6 үштік нан шықты осы рецептпен. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Өте дәмді шығады. Осылайша етіп 6 бөлікке бөліп, зуала қылып жасап қоямыз да 10 минутқа бетін жауып қоямыз. Зуала жасап болған нандарымызды 1-2 басып осылайша жасап қоямыз да, тындырып 10-15 минутқа бетін жауып тағы да қоямыз. Бетіне жағатын менде мына жерде 3 ас қасық айран және де 1 жұмыртқаның сарыуызы. Үстіне 3 ас қасық суды құямыз да, жақсылап араластырамыз. Бетіне жаққан кезде әдемі қызарып болып шығады. Осыны бетіне жақсаңыздар, наныңыз бір тегіс қызыл болып, әдемі болып пісіп шығады. Ал енді кезекте нанымызды жасауға көштім. Менде аз ғана ұнды себеміз де осылайша жасап қоямыз. Көтерілген нанымызды жасаймыз қолымыздың көмегімен. Жаңағы бетіне жағатынымызды жағып, дайындап алғанымызды жағып аламыз да, барлық шетіне жеткізіп, осылайша чөткінің көмегімен жағып шығамыз. Полный жағылса өте әдемі болып шығады. Енді кезекте 3 саусағымыздың көмегімен осылайша етіп тесіп шығамыз. Одан кейінгі шеттерін осылайша тесіп шығамыз да, қамырымызды айналдырып, тағы да осылайша тесеміз. Осытып тескен кезде нанымыз әдемі болып шығады. Енді кезекте пешкамыздың тапасына пергамент қағазын осылай төсеп, үстіне аз ғана ұнды себеміз да, үстіне жаңағы нанымызды салып, 180 градустағы пешкаға пісіріп аламыз піскенінше. Әркімнің пешкасына қарай әртүрлі температурада пісіреді. Менің пешкам солай 180 градуста пісіріп шығарады нанды. Өздеріңіздің градустарыңызға қарай пісіріп алсаңыздар болады. Мен барлығын осылайша жасап қойдым.
жасап бетіне жағатынын жағып дайындап қойып алдым барлығын осылайша. Сіздерге және де тағы екінші зуаламды жасап көрсетейін дедім. Міне осылайша 3 саусақтың көмегімен жоғардан төменге қарай тесіп шығамыз. Екі шетін де осылайша төменнен бастап жоғарға дейін тесіп шығамыз да қамырымызды айналдырып, тағы да жоғардан төменге қарай осылайша 3 саусағымыздың көмегімен осылай тесіп шығамыз. Сол кезде барлығы бір тегі, барлығы осылай бір формада болып шығады. Осындай формада пісіріп шығамыз. Міне менің нандарым пісіп шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздердің де қолдарыңыздан келеді. Осындай нанды пісіріп отбасыларыңызды қуантсаңыздар, нұр үстіне нұр болар еді. Өте дәмді болып шығады. Арасы осындай жұмсақ, әрі өте дәмді. Міндетті түрде жасаңыздар.